Марат Омаровтың алғашқы жұбайынан Зарина, екінші некесінен Зүлфия, ал үшінші жанұясынан Бибі Мәриям есімді қыздары бар. Аналары бөлек болса да, бір әкеден тараған қыздарының қарым-қатынасы қалай? Апалы сіңлердің сыйластығы турасында тілшіміз тарқатады. Жүрегімді тек жаулап алдың өзім, жүрегімді арбап алдың. Заринаны жұрт жақсы таниды. Халықтың алдына қаршадайынан шыққан ол Марат Омаровқа әке мәртебесін сыйлаған тұңғышы. Алайда әнші Бикештің ата-анасының отбасылық одағы ұзаққа созылмаған. Араға уақыт салып, екінші мәрте шаңырақ көтерген сазгердің Зүлфия есімді қызы бар екен. Бірақ 25 жастағы аруды көпшілік тани бермейді. Өйткені мүмкін Заринаны бірінші әйелін енді көп адам біліп қалды. Зарина шықты халықтың алдына. Мен мама мен әкем енді ұзақ өмір сүрмегеннен кейін бірге. Мен бір 5 жасыма келген кезінде екеуі ажырасып кетті. Осылайша Омаров тағы да отбасын құрады. Қазір Марат мырзаның үшінші жанұясында мына Бибі Мәриям есімді бұрымды өсіп келеді. Өнерге бір табан жақын кішкентай қызбен әпкелерінің қарым қатынасы көңіл қуантарлықтай көрінеді. Олар соңынан ерген сіңілісінің жетістігі мен қуанышына ортақтасуға әрдайым әзір. Әрине енді көбінесе мамасы тартады өнерге ең бастысы. Енді өнер папамыз өнерлі болғаннан кейін өнерлі болсын деп менің ойым. Өнерде де жүру керек, өйткені таланты жетіп жатыр Бибі Мәриямымыздың. Биін көрдіңіздер жаңа әндері бар, сол себепті мен ойлаймын, екі жақты да алып жүрсе де жаман емес. Бибі Мәрияммен әкеммен кездескенде кездесіп тұрамын. Бибі Мәрияммен де жақсы қарым қатынас, өте өнерлі кішкентай біздің қандасымыз ғой бәріміз. Бір әкеден тараған қыздар Омаровтар әулетінің отбасылық тойларында жиі жүздесіп тұрады. Алдағы уақытта апалы сіңлілер шығармашылық байланыс орнатудың жоспарын құрып қойған. Зарина әпкеммен де Омаровамен мүмкін дуэт жазып қалармыз. Болашақта көре жатасыздар.